Индустрия және инфрақұрылымдық министрлігінің таратқан мәліметі бойынша Қызылорда облысындағы 1000 шақырым, Түркістан облысындағы 900 шақырым автожол 100% нормаға сай. Бірақ тақтайдай тегіс жолдардың жанында жол болмайтынын болмағанда балшыққа батқан көшелерді біз білеміз ғой. Мәселен, Қызылорда қаласының бір ерекшелігі шеткері жақтарында асфальт түгілі тас төселмеген. Жалпы жасалған бір сюжетті жыл сайын беруге болатын жағдайлар болады. Сыр бойының орталығының басқа батқан жерлері туралы былтыр дайындалған сюжетті салсам, айырмашылықты ешкім байқамас еді. Бірақ біз ашық үлгенімізбен көз алдауға бармаймыз. Тағы сюжет түсірдік. Әділбек Серікұлының резеңке етік киіп жүріп түсірген репортажы. Арқамен теріске жүрті бүгінде қар құрсауында қалып әбігерге түссе, қызылордалықтар қыстың бел ортасында батпаққа батып әлек. Жердің тоңы жібісе, жергілікті тұрғындар көшеде аяқ алып жүре алмайды. Әсіресе қаланың шет аймағындағылар осылайша лай кешіп, қаншама жылдан бері жолдың азабын тартып келеді. Қаламен тіршілігі біте қайнасқан Қызылжарма елді мекенінің қазіргі көрінісі осы. Шаһардың бір бөлігі болғанымен мұндағы халық өркениеттен тыс өмір сүріп жатыр. Өйткені балшыққа иленген көшелермен жүріп тұру тұрғындар үшін үлкен мұң. Көп шаршадық, шын айтқан кезде. Шалбарды көтеріп аламыз ба, етікпенен ора береміз. Аяқ киім шаққымыз ғой мына қаяқтан. Балдардың өзі киген кезде жылайды. Балдарға сабаққа екі аяқ киім. Үйге келсе тағы екі аяқ киім, төрт аяқ киім шын айтқан кезде. Ол ойнағысы келеді, далаға шыға алмайды. Қала іргесіндегі округте бүгінде 15 000-ға жуық халық тұрады. Бірақ жөні түзу жолдардың саны санаулы. Елді мекенде 120-дан аса көше болса, соның басым бөлігінде асфальт түгіл тас та төселмеген. Досқали Сыздықов көшесінің әрбір тұрғыны есіктің алдына шыға салып, мынадай ми батпаққа тап болады. Тобықтан келетін лайды кешіп өту үшін тұрғындар көбіне мынадай резеңке етікті пайдаланады. Өйтпеске амал жоқ. Сыздықов көшесінің сиқы осы. Еріген қар көлшікке айналып жол былшылдаған батпақ. Ең қиыны тұрғындар сырқаттанып қалса, мұнда жедел жәрдемде жете алмайды. Ашынған халық жолдың мәселесін көтеріп, әкімдіктің талай табалдырығында тоздырған. Бірақ көптің талап тілегі құрғақ уәде күйінде қалуда. Мына осы батпаққа батып, балдарымыз үстін бүлдіріп, мына осы мектепке барып келуі қиын. Енді белді істейді, ендігі жыл істейді деп жылда айтады, бірақ ешқандай нәтиже жоқ ешқандай енді. Осы көрген күніміз осы батпақ. Қызылжарма ауылдық округі осы кезге дейін әкімге де жарымай келген. Айналдырған 3-4 жылда талай басшы ауысып, халықтың мұң-мұқтажы ескерусіз қалған. Ал жуырда ғана тағайындалған жаңа әкім тұрғындардың мәселесін шешуге күш салам деп отыр. 89 миллион теңгеге 15 көшеге жобалық сметалық құжаттар әзірлеп, мемлекет сараптамадан өткен. Қазір таңда осы көшелердің 7 көшесіне жол жөндеу жұмыстар құда қаласа биыл бастаймыз деп отырмыз. Бұл қаланың шет аймағындағы Әл-Фараби мөлтек ауданы. Мұндағы тұрғындар да ұзақ жылдардан бері жол азабын тартып келеді. Өткен жылы біздің арнамыз көптің көкейіндегі мәселені көтеріп, жол жайын айтқан болатын. Бірақ көріп тұрғандарыңыздай ешқандай өзгеріс жоқ. Соры шығып, батпағы иленген көшелер сол күйі тұр. Айта-айта Алтайды жамалапам қартайды дегендей, былтырда дәл осы көшенің батпағын кешіп, шеттегі ағайынның жанайқайын жеткізген едік. Өкінішке орай содан бері оң нәтиже байқалмайды. Баяғы жартас, сол жартас. Адам түгіл машинада жүре алмайды, мына батпақ. Скорый шақырамыз, скорый да келе алмайды. Балдарды күнде тау трассаға дейін көтеріп апарып, көтеріп алып келеміз. Мектепте оқитын балдардың бәрін. Вообще невозможно мына жақта жүруге. Жергілікті әкімдіктен үмітін үзген жұрт әр үйден азын-аулақ ақша жинап көшеге құм төккізді. Бірақ кейбір жер оңалмай тұр. Тіпті кейбір жолдарға адам түгіл үлкен техникалар батып қалып жатады. Батпақтан әбден әбіржіген тұрғындар балаларын мектеп пен балабақшаға арқалап апаруға мәжбүр. Кеше балам сабаққа барған. Басшыққа құлап қайтып келді. Енді өйстіп арқалап апарып, маршрутқа мінгіземіз. Ал кейбір оқушылар аяқ киімінің сыртынан полиэтилен пакеттерін киіп, үлкен жолға дейін лаждауға тырысады. Бірақ оның өзі ұзаққа жетпей жыртылып, кейде лай кешіп кетеді. Бүгінде шет аймақтағы балалардың арманы мектепке асфальты бар көшемен қатынау.
Біздің көше батпақ, пакет киіп шығамыз, аяқ киім шақ кимейді бізге. Біз жақсы жолмен жүргіміз келеді, далада ойнай алмаймыз. Мектепке екі аяқ киім апарамыз. Жақ батпақ, асфальт салу керек. Халық жол жоқ деп мұңын шақса, әкімдік қаржы тапшы деп ақталады. Бүгінде шет аумақтағы 300-ден аса көшеге жөндеу жұмыстары керек. Биыл соның 30-дан астамы ғана жөнге келтіріледі деп жоспарланып отыр. Қазір осы халықтың тұрғындарымыздың сұранысының өтінішін ескеріп отырып, биылғы жылы аса көбірек көңіл бөлінуде. Мысалы айта кететін болсақ, 32 көшеге ауылдық округтер бар, кенттер бар, 892,157,000 теңге қаралып отыр қазірдің өзінде. Ал енді арман қарай кезең-кезеңімен қажетті көшелерге тағы да бюджеттің мүмкіндігіне қарай ақшалар бөліне береді. Бірақ қазір әлі бұл мәселе толық шешілген жоқ. Бір жылдың өзінде шешілмейді. Балшыққа батқан қарашаның базынасын жергілікті билікке жеткізу біздің міндет. Бірақ келесі жылы дәл осындай сюжет жасамайтынымызға сенім аз. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Апта.